Бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күні мерекесі қарсаңында елорда бүлдіршіндеріне ерекше сый жасалды. Балғын көрермендер Алиса және оның таңға жайып хикаялар атты қойылымды тамашалады. Льюис Кэрролдың әлем әдебиеті жауһарларының санатына кіретін қиял ғажайып ертегісін сахналау үшін өнер ұжымы жарты жыл тыңғылықты дайындалған. Балет биенеріндегі ең күрделі жанр. Содан бұлар өнердің бұл классикалық түрі ересек кәсіби бишілердің мүмкіндігіне шақталған. Қимылы күрделі, ерекше икемді және кәнігі акробатикалық элементтерді талап етеді. Балғын бишілер бұл қиындықтан тартынбапты. Таңға жайып қойылымға қатысқан 130 өнерпаз баланың ең жас 4-те. Бұл қойылымды сахналау үшін жарты жыл тыңғылықты дайындалдық. Ертегі желісімен бұған дейін де сахналанған балеттерге ұқсамау үшін өзіндік өң беруге тырыстық. Жаңа элементтер енгіздік. Балалардың кәсіби шеберлігі де әртүрлі. Дені сахнаға тұңғыш рет шықты. Сондықтан қобалжыды да, бірақ бәрі де өз рөлін ойдағыдай алып шықты. Ағылшын ертегішісі Льюис Кэрролдың шығармаларында шынайы өмір мен қиял араласып кетеді. Таңға жайып оқиғалар желісі оқырманды еріксіз баурайды. Кәні өмірден алшақ болғанмен ертегілердің мазмұны терең дидактикаға ұрылған. Туындының таңдауда қойылым режиссерлері тәрбиелік жағына ерекше мән бергенге ұқсайды. Мәселен, Алисаның рөлін сомдаған Сабина өз кейіпкерінің өжеттігіне тәнті. Алиса ертегісін көрген кез келген баланың басты кейіпкерді жақсы көрмеуі мүмкін емес. Ол ерекше батыл қыз, және әр дүниені танып білуге құштар, қағылез. Бұл менің балеттегі ең алғашқы үлкен рөлім. Оны сомдап шығу оңай болған жоқ. Оқиғалар негізгі 4 кейіпкердің төңірегіне топтасқан. Алиса мен оның достары және ашудан буырқанған қатыгез ханшайымның құрған тұзағы балғын көрерменді түрлі көңіл күйге бөлейді. Кейіпкерлермен бірге жадыратады, бірге мұңайтады. Соңында достық, бауырмалдық деген қасиеттер жауыздықты жеңіп шығады. Маған Алиса ұнады, өйткені ол өте әдемі биледі, оның рөлі жақсы шықты. Кірпі жақсы кейіпкер болады, маған кірпі өте ұнайды. Балет түріндегі балалар биі үлкен дайындықты қажет етеді, сондықтан жүйе сахналана бермейді, әсіресе күрделі ертегілер. Сондықтан Ренессанс би студиясы мереке қарсаңында балғын бөбектерге тамаша тарту жасады. Жайнагүл Төлеміс, Қайрат Ізбасаров, Қазақстан ұлттық телеарнасы.